Сәлем, достар, барлықтарыңызға қайырлы таң дейміз. Ұйықтап жатқандар ұйықтай берсін, әрине. Ал біздер бүгін номері 55-ші жалпы орта білім беретін мекемедегі ұйымдастырып жатылған турнирге бармақпыз. Ұйымдастырушылардың бірі Есенов Темірлан болып саналады. Турнир өте керемет дәрежеде өтті деген сенімдеміз. Мен қанша дегенмен қазақ болсам да, бір сағат ерте келуге ұйғардым жаңа дәстүр енгізуге. Дәл қазір көріп тұрғандай, менің артқы фонымда сол 55-ші мектеп көрініп тұр. Кеттік. Керемет турнир болады деген сенімдеміз. Мен айта кеткендегідей, мен жаңа салт дәстүр енгізіп жатыр дедім. Турнирге бір сағат бұрын ерте келесің, кешікпей. Мен сияқтылар көп екен. Міне, міне, ана жерде Әділбек келе жатыр. Иә, осы жалғастыра беріңдер. Қалай, Әділбек? Ассалаумағалейкум. Міне, нағыз қазақтар ерте келеді бір сағат бұрын. Қалай деп, былайынан ба, былай ба, қалай? Ай, красава. Жақсы. Иса, қойшы, кетіп өшіп кетеді. Туалетке баратырмын. Мына женский, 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 женский. Исламбекке дым жаздыртпаңдар. Даже кейс жаздыртпаңдар дейсің ғой, бірдеме болды. Қысқасы, біздің манағы ыңғай шыққан татуировкаларды өшіріп жатыр. Иә, мына не істейміз, мына бірдеңе алып, не бар ма, салфетка, салфетка сүртетін бірдеңе. Міне, салфетка болу керек сумка деп ауыртпаңдар ғой. Иә, қарашы. Окей, хорошо. Ощущение қандай? Жазып біттік. Уә, мына тағы бір бекеш келген екен бізге. Видео түсіресің. Бүткіл видео түсіреміз. Турнир басталайын деп жатыр. Біздер интеллигентный адамдармыз. Біздер андай патимейкер деген музыкаларға билемейміз біздер. Hey, патимейкер, hey! Мағынасы жоқ өлеңдерге. Мағынасы Біз жоқ. тек қана қазақтың қара өлеңі, қара жорға және де басқа өлеңдер үйреніп. Hey, патимейкер, hey, патимейкер, hey, патимейкер. Қызу дайын. Бісміллә, бісміллә, бісміллә. Бұл видео, бикеш, біздердің алғашқы турнирлеріміз басталмақ. Мен қасымда Әділбек мырзаның қолында дәптері жоқ, яғни ештеңе жазбайды, ол тек айфонмен ғана істеп жатыр, Википедия көшіріп. Енді кезекте бізде төреші. А, иә, 800 айтпай ақ қояйын камерада. Енді көретін болсақ, мынау төреші орны, төреші орнында ешкім жоқ, сондықтан да ойын тек ақылдыларға көрінеді. Йо, құрметті достар, біздерде бүгін 55-ші жалпы 55-ші жалпы оқу ортасы. Құрметті достар, жалпы біздерде, құрметті достар, біздерге төреші кім болатынын білесіздер ма? Біздерге төреші кім болатынын білесіздер ма? Кеттік, достар. Біздер алғашқы ойынды таза жеңіспен ала шықтық. Оппозициялық ойдың, иә, өрім, оппозициялық ойдың дұрыс емес екенін дәлелдеп бердік, яғни байлардың өздеріне жеген тамақтарына көңілі толмайтындығын, яғни көңілі толмағандықтан бай Бұл емес жерде, екендігін. бұл жерде мәселе жеңуде емес, бұл жерде мәселе байдың қандай артықшылығы мен кемшілігін білдік біз. Біз ойында жеңгенімізге емес, сондай білімге қарап отырдық та. Иә. Сондай мақсатпен келдік біз жалпы. Бай болсаң, ауру болатынын білдік. Иә. Ақша қате. Иә, привет, Азамат, сен бейнеңді соңғы рет көріп тұр деймін, красавчик. 11 грамм дейсің ғой. Екінші кезең тақырыбын айтып па? Екінші кезең. 11, 11, 11. 2 мен 4 кім? Бірінші кезең, так, 11, 11, 11. Эй, патимейкер, эй, патимейкер, эй, патимейкер. Эй, патимейкер, Эй, патимейкер, эй, патимейкер, эй, патимейкер, эй, патимейкер, эй. Патимейкер, эй. Сом. Балық ол. Че там, пайыз таңдаймыз а? Елтаңба жоқ менікі. Елтаңба? Бұл елтаңба емес, герб. Елтаңба ол Қазақстандікі емес. Ойбай. Патриот. Елтаңба түсіп. Елтаңба тек қана Қазақстанда бар. Кет. О, орел и решка. Аяғыңыз. Вот там тынц, тынц, тынц. Ал, таңдаңдар. Не ма? Жоқ, апай саламыз, может? Неге? Құлатып тастап сразу өзіміздікін. Я сенің аяғыңда десе, я сен өлесің. Сен қайсысын таңдайсың? Яғни сен өзің таңдап тұрсың ғой бұл жерде. Яғни менің денсаулығым, өлсем де денсаулығым керек деп тұрсың ғой сен деген. Яғни сен өзің тірі қалғың келесің. Сәлеметші. Сәлем. Бригада. Қысқа ол өмірге келу, тіршілік ету өзі үшін, өзі үшін тіршілік ету. Денсаулығың болмаса, қалай тіршілік етесің, көкем ау? Аяғы жоқ. Араласпаймыз. Аяғы жоқ өмір сүресің бәрі деген. Аяғы жоқ болса, сен жұмыс істейсің ғой. Вот. Сіздермен бірге болған Рустам. Это дискотека века. Эй, диджей, эй, битмейкер, эй, уличный денсер. Шейкер, шейкер, эй, патимейкер, эй, патимейкер.